Ё-моё, не болып кетті? Так, далада, дала әлі қараңғы ғой. Мә, мен түннің бір уағында неғып тұрмын? Жарайды, жарайды, далаға шығып қайтайыншы. Мә, не болып жатыр? Чё-то үй дейтін қатты ысып кетті ау деймін. Мына жерге тағы мынаны алып тастайыншы, тасышы. Осы ғой бүкіл жерді ыстық қылып тұрған одан. Мына жаққа салып қояйық. Так. Огородтарым нормально өсіп жатыр, иә. Так. Мынау не істеп тұр мына мэр? Так, достар, мына жерде мэр тұр ғой. Так, жительдер бәрі үйлерінде. Жаймен қарап көрейін. Ха-ха-ха. Менің сырымды ешқайсысы білмеу қажет. Мен дейтін бұны қанша көп болды, бір көп болды уже бұны жасап келе жатқаныма. Жақында ауылды жоятын боламын. Ха-ха-ха, ешкім біліп қоймасын бұны. Так, достар, сендер де естіңдер ғой, ә? Так, ауылды жоямын дей ма, бірдеме десе деп жатыр. Так, мына жақта жительдер тұр, мә, артқа қарап тұр ғой анау. Так, мынау не нәрсе, достар? Жақындап қарап көрейінші бүйтіп. Так, білмеймін, жерді қазып қойған мына жительдерді. Так, достар, қазір енді мен көрініп қалмауым керек. Сондықтан енді азан болғанын күтейік, достар. Дегенмен енді түнде, достар, түк істей алмаймын мен. Давайте, достар, енді бұл маңызды бірдеме болып тұр ғой. Так. Жарайды, енді шамалы ұйықтап алайын. Әдемі, әдемі. Так, достар, міне мен жаңа компьютер алған болатынмын. Енді бұрынғы компьютер енді жаңа деп айтуға келмейді. Ішінде осындай майнбай дейтін, биткоин ба, трейдинг ба бірдеңе бар. Так, кеттім ал мен қолыма заттарымды алып жұмысым жасауға кірісейін. Камерамды қосып жіберейін. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сендермен бүгін мен Блэкси. Қалайсыңдар, достар, менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, бүгін енді осындай әлі ауылдамын мен, иә. Огородымды тазалап тастайын. Айтпақшы, достар, сендерге түнде мен видеоны қостым ау деймін, ә? Осы мына жерлерді чё-то мэр қазған сияқты болды ғой. Или ол түсім болды ма, достар, білмеймін. Не болғанын әйтеуір түнде ма, или түсімде ма, мына жерде мэр бірдеме қазып қойған, ауылды жоямын дей ма. Бірақ не дегенмен ол мэрдің ауылы ғой енді, не дегенмен әкім ғой ол. Сондықтан енді дым болмайды деген ойдамын, енді өз ауылын өзі құртпайтын шығар. Так, істе деген жұмысын істеп жатырық. Енді бізге ешқандай обида жоқ деп ойлаймын ода. Так, и соңғы қатарын болып тастаймыз. Достар, давайте каналға жазылып лайк басып отырайық. Және достар, осы видеоны давайте соңына дейін көрейік, достар. Иә, ол достар мен үшін өте маңызды. Сондықтан давайте соңына дейін көрейік. Так, жарайды, мен заттарымды үйге апарып тастайын. Так, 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 так. Осылай, осылай, осылай. Қолыма мен күндегі заттарымды алып шығайын. Және де алты алмай жетеді деген ойдамын. Осылай, тағы қазір тағы орманға кетіп қалып жатсам деген сияқты ғой. Так, сағат дей нормально, азан екен ғой әлі. Уа, таза ауа, керемет, аспанда бұлттар дейтін күшті болып тұр ғой. Мен барып мэрға соқпай тиін. Е, жительдер, жұмыстарың жасасаңдаршы, не мынау уже, фу, жаман болып бара тұр. Давай жұмыстарың жасап тастаңдар. Тек, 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 тек. Ойпа, есікті қағуым кетті ғой. Түк, түк. Мэр кіруге болады деген, опа, көріп қоймаңыз. Так, қалайсыз, мэр? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам, ей, Флексис, саған не керек? Тезірек жаныңды құрт, бол, жаның барда үйімнен кетменің. Тез кететін бол. Бол, бол, тез. Мен қазір қалаға кететін болам, ауылға бас көз бол сен. Қалаға? Жарайды, жарайды. Ауылға қарап қоямын ғой. Так, достар, чё-то мынау не то, мынау әкімін дейтін бұлай сөйлемейтін сияқты еді ғой. Кәдімгідей маған мені жамандап ұрысып жіберді ғой. Давай, давай, қазір қалаға кетемін дейді, енді таксимен кететін шығар деп ойлап тұрық. Так, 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 не, так, мэр кетіп қалды ма не уже? Да, ну, уже кетіп қалды ма не? Так, мынау кітаптарында, так, Абай жолы дейді. Ойбай, бірдеме, бірдеме таста. Кітап оқуға вообще тым желание жоқ. Так, достар, мынау мен мына жер түсім болды ма, білмеймін. Түнімен есімнен кетпеді, осы әрең ұйықтадым. Ё-моё, достар, жарайды, мына жерді жаймен қазып көрейікші ал. Не бар екен мына жерлерде? Так, так, пока что ештеңе жоқ. Нормально, нормально, ә? Так, не. Ё-моё, не мынау, достар? Так. Өйтіп алып қоя тұрамыз. Так, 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 мына жер бұл не? Ё-моё, достар. Сонда мынау шын болған ба не? Ема. Сонда шынымен түнде ана мэр дейтін ауылды жарам дей ма, жоям дей ма, бірдеме деп жатыр ғой. Жарайды, достар, жаймен түсіп көрейін мына жаққа. Так, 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 так. Басқа әкімнен бұндайды күтпедім мен. Так, рычаг, так, так. Опа, аштық. Не болып кетті? Жаймен кіріп көрейін ал. Ё-моё, қан. Еще бір адамның басы. Ешак, әкім. Таза маньяк болып шықты ғой мынау әкім емес, иә? Еще айдаһардың басы ғой мынау. Сындыра аламын ба мен мынаны? Сындыра алмаймын, иә? Так, қолымдағы мен ше. О, мынаны қараңдар, достар, киіп көрейін, киіле ма? Ема, достар, киіледі. Так, мынаны өзіммен бірге алып кетейін, иә? Әдемі екен. Так, мына сундукта не бар? Сундукта. Так, железный меч, және де броня. Так, не дейді мынау? Книга и перо дейді. Бұл не сонда? Бұл жерде ешкім тауып алмау керек. 1-2 күнде ауыл жоқ болады. Ема, сонда достар, түнде менің көргенім шынымен рас болып тұр ғой. Так, давай, давай. Әкім ауылды жоқ қылам дей ма? Қолынан келсе жоқ қылып көр ал. Так, достар, мен мына жақта не істеймін мен? Мына заттардың бәрін онда мен алып алайын. Ұятсыз ТНТ бәрін алып алыпты ғой. Так, мына жақта не бар? Так, мына жақта осындай. Мынау не сонда? О, қапым кетіп қалды ғой. Так, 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 так. Ема, сонда мынау. Не үшін мынау? Осы бер маған. Әкім псих па бірдеңе болып көрініп еді, осы шын екен ғой. Айдалада болмайтын кактус несі? Так, достар, достар, қараңдар. 52, бір стак және де 52 штук ТНТ дейтін бұл не деген масқара, достар, деп қоясың ғой. Давай, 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 достар, мына іште мен қазір. Ой, жаңбыр, қоя тұрсайсың, сен жауатын уақытың бес қазір. Осылай, осылай қолынан келсе ауылды жарып көр деп қоясың ғой. Так, давайте, давайте, мен не істеймін мен? А, бүйтейін одан. Мынаның бәрін алып алайын. Осылай, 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 осылай. Ей. Мына іште бір блок қазамыз да өйстіп, осылайынан. Түк, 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 түк. Осылай. Және де мына іште тағы бір блок аламыз енді, достар. Максимально бас жұмыс істету керек қой маған. Осылай. Және де осылай. И мыналарды просто қоя саламыз өйстіп. Қалған қаққа кетіп қалғанын білмеймін ал. Так, достар, давайте сендер видеода қызық болсын, как раз мен мына заттарды өзім қолданып көрейін. Так, мынау не? Шлем дейді. А, шлем емес, нагрудник. Осындай. Ема, мен кәдімгідей жай жүріп қалдым ғой. Ё-моё, кәдімгідей білмеймін, достар, біртүрлі болып тұрмын мен ше. Денем ауырсынып жатыр, мынау кәдімгідей темір екені білінеді ше. Аның. Так, давайте, достар, шошқа кел. Ой, өлмейтін шошқа болды ғой мыналарда. Әр видеомда шошқалар жүреді әйтеуір, басқа-басқа. Сен түскенше мен видеома подписчиктерім түскен жақсы емес пе? Айтпақшы, достар, мен келесі видеода подписчиктер тақтасын жасайтын боламын. Иә, иә, иә. Так, кеттік ал. И қашамыз. Не болады екен? Ойбай, қатып кетті ғой. Нормально. Е, достар, солай де. Так, және де мынау не? Лазерная бірдеме дейді ғой. Так, атамыз. Жоқ. Пісірмей ма не? Ой, пісірмесе не керек бар маған? Ё-моё, әдемі, әдемі. Так, мынау білмеймін, пистолет дейді мынау да, иә? Е, мынау, достар, галактикадағы емес па, иә? Бір удар, бір патронмен, бір удар, ой, қалай айтады, бір атқанмен ақ өліп қалып жатыр ғой бәрі. Так, бүйтіп танк еткіземіз, всё. Ана галактикадағы бір мультфильмдер ма, кинолар ма болады ғой. Так, мынау не? Ей. Мынау. А, түсіндім, түсіндім. Мынау типа ұратын ғой, ә? Дұрыс, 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 дұрыс. Бұл тоқташы, достар, қазір мен тас па бірдеме тауып алайыншы жерден. Тасты сындыра ала ма екен бұл? Тез сындыра ма екен, көрейік. Ема, достар, мынау киркадан дейтін 10 есе мықты ғой мынау. Так, тағы не бар? Мынаны лақтырып тастаймыз. Және де ой, өзіміздің кәдімгі заттар ғой анау. Бәрі білетін. Йо, достар, ондай болса, қазір мен ешкім білмейтін мына суға мынаның заттарын, достар, лақтырып кететін боламын. Так, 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 так. Опана, достар, изумруд кетіп қалды. Изумрудты алып аламыз, достар. Жо, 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 алмаз, изумрудты ешкімге бермейміз. Мен байып кетпеймін ба, достар, иә, өзім, иә? Так, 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 осылай бүкіл заттардың бәрін лақтырамыз. Тек мына жерде 6 изумруд, 15 золотой слиток және де 12 алмаз қалып қойды да. Так, осылай, осылай және де все, достар. Бұны енді ешкім білмейді деген ойдамын. Осылайша, достар, біз екінші видеода да ауылымызды құтқарып қалған болатынбыз. Достар, сендерге видео ұнады деген ойдамын. Сендерге видео ұнаса, давайте каналға жазылып, лайк басып отырайық. Сендермен болған мен, Флекси, ал ендеше давайте.